Астана опера театрында премьера ертен Дон Кихот балетінің тұсауы кесіледі. Өнер ордасы көрермендердің сұранысы бойынша қойылымды екі күн қатарынан көрсетуді жоспарлап отыр. Көріністі сахналауға шамамен 120 өнерпаз қатысады. Олардың ішінде биыл ғана жұмысын бастаған Қазақ ұлттық хореография академиясының екінші, үшінші сынып оқушылары да бар. Қазір әртістер соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Айта кетейік, өнер ұжымы спектакльге небәрі бір айда дайындалды. Осы уақыт аралығында 240-тан астам костюм тігілген. Впервые поставлен в Москве в Большом театре. Қойылым алғаш рет 1869 жылы сахналанды. Дон Кихот атқосшысымен Испанияға барады. Оның Барселонаға сапары қос ғашықтың қосылына сеп болады. Қысқаша мазмұны осындай. Біз спектакльді барынша жеткізуге тырыстық. Мысалы, сахнаға әртістермен қатар тірі жануарлар да шығады. Сондай кішкентай актерлерді де қатыстыруды жөн санадық. Бұл олардың үлкен сахнаға алғаш шығуы.